Ол Ақжайықтың жағасында, қарт Каспийдің сағасында туып өсті. Әуелде мұнайшы болуды қалағанымен басқа саланың көк жиегін кеңейтті. Ол әдебиет ардың ісі деп, қазақ әдебиетіне өлшеусіз үлес қосып, өзінің қолтаңбасын қалдырды. Біз бүгін менің Әуезовім деп роман жазған Қазақстанның халық жазушысы, Ұлттық ғылым академиясының академигі, ұлағатты ұстаз Зейнолла Қабдоловтың ғибратқа толы ғұмырынан сыр шертеміз. Зейнолла Қабдолов жазушы, әдебиет зерттеушісі, ұстаз, филология ғылымының докторы, профессор, Қазақстан Ұлттық ғылым академиясының академигі, Қазақстанның халық жазушысы, қазақ және қырғыз республикаларының еңбек сіңірген ғылым қайраткері. Зейнолла Қабдолов 1927 жылдың 12 желтоқсанында Атырау облысы Қызылқоға ауданында дүниеге келген. Балалық шағы Мұнайлы Ембінің Дассор қаласында өтеді. Оқушы кезінен әдебиетті жанындай сүйіп, өлең жырға әуес болады. Уақыт өте күрделі, ірі жанрдағы поэмаларды жатып жастанып оқуды әдетке айналдырды. 1940 жылы Мұнайлы Ембідегі Дассор орта мектебінің 7-ші сыныбында оқып жүрген Зейнолла Мұхтар Әуезовтің «Тастүлек» атты пьеса әңгімелер жинағымен танысады. Осы күннен бастап заңғар жазушыға еліктейді. Әуезовті өз көзімен бір рет көру бала Зейнолланың асқақ арманы еді. Бұл кісі Хамит Ерғалиевтен сабақ алған екен мектепте. Мен әдебиетті Хамит ағамнан үйрендім деп айтып отырады. Бұл ұстазға деген құрмет сол кезде басталған сияқты. Мен енді мына қазіргі келдім. Әрине бәріміздің де мектепте ұстазымыз болды. Неде? Университетте болды. Бірақ ұстазды сыйлау дегеннің үлгісін мен осы Зекеннен үйрендім. Бұл кісі мысалы екі сөзінің бірінде Әуезовті айтып отыр. Зейнолла мектепті бітірісімен 1943-45 жылдар аралығында әкесінің ізін басып өндірісте жұмыс істейді. Ақындық өнерімен облыстық көлемге танымал бола бастаған 17 жасар бозбала Алматыға келіп, Тау-кен институтына қабылданады. Мұнай инженері атану бастарманы болғанын түсіну қиын емес. Дегенмен, бала кезден баурап алған сөз өнері көркем әдебиетке бүйрегі бұрып тұрады. Өз қалауымен қазіргі Әл-Фараби атындағы Қазақ ұлттық университетіне барып, профессор Мұхтар Әуезовтің дәрістерін үзбестен құмартып тыңдап жүреді. Бұл оның әдебиет әлеміне деген сенімін орнықтырды. Әуезов қазгуде лекция оқығанда бүкіл Алматыдан жан-жақтан адамдар барып тыңдап отырады. Соң бұл кісі де барған ғой. Соң барған кезде студенттер отыр, бұл кісі жас арасына кіріп алады екен. Өзімше қулық жасадым деп тыңдап отырамын дейді. Сөйтсем біліп қойды дейді бір күні. Сен қайда келген баласың деп. Сосын айтқан ғой осындай политехта оқимын деп. Әдебиеттің алыбын үлгі тұтқан Зейнолла Қабдолов кейіннен өзі де төккен терінің өтеуі болар, көпке танымал тұлғаға айнала бастады. Тұңғыш көлемді шығармасы «Өмір ұшқыны» 1956 жылы қазақ, 1958 жылы «Искра жизни» повесі орыс тілінде жарық көрген. 1964 жылы «Адам» атты әңгімелер мен очерктер жинағы шыққан. 1967 жылы республикалық байқауда «Сөнбейтін от» пьесасы сыйлық алған. Мұхтар аға документалды кинофильмінің сценарийін жазды. 16 жыл уақыт бірге жұмыс жасадық. Ол кісі әдебиет теориясы, әдебиеттануға кіріспе деген пәннен сабақ берді. Мен ол кісінің ассистенті болдым. Ол кісі лекциясын оқиды, мен практикалық сабағын жүргізетін. Сонан кейін кезінде лекциясына кіріп мен де отырып алам, бұл кісі не айтады екен деп. Тыңдаймын, қалай жүргізеді екен деп. Мені де лекцияға жібереді, араб бөліміне тағы басқаларға кезінде. Сосын сол Зекеңнің көргенімді айтамын да мен де бар. Зекеңнің таңдаған мамандығы мұнай саласы болғанымен өмірлік арманы әдебиет еді. Ақыры оқу орнымен қош айтысып, Әл-Фараби атындағы Қазақ ұлттық университетіне ауысты. Зейнолла Қабдоловтың өзі кісілік келбеті де әдемі кісі болатын, өте зиялы кісі болатын. Ол кісі отырған жерде тек әдепті сөздер айтылатын. 5 жыл бірге қызметтес болдық. Мен ол кезде әдебиет теориясы кафедрасын меңгердім. Сонда қазақ әдебиеттану ғылымының тарихы деген концепция жасау керек дегенде біздің аға ұрпақ көбісі қолдамаған. Сонда осы кітаптың концепциясын жасап барғанда Зейнолла ағамыз қолдады.
өз басқасында болып, осы кітаптың жазылуына кімдер туралы жазылу керек дегенде, тізімдер жасалғанда Әлихан Бөкейханнан басталып қазақ әдебиеттану дегенде осы пікірді қолдаған Зейнолла Қабдолов болатын. Университеттің 3-ші курсында жазған Абайдың лирикасы атты зерттеуі КСРО жоғары білім беру министрлігінің мақтау қағазымен марапатталды. 1947 жылы Зейнолла Қабдолов дарынды жас әдебиетші ретінде КСРО жазушылар одағының мүшелігіне қабылданады. Ол тәлімгер үшін аз олжа емес еді. Ал 1950 жылы Әл-Фараби атындағы Қазақ ұлттық университетін филология факультетін үздік дипломмен бітіріп, бірден осы оқу ордасына оқытушылық қызметке қалдырылды. Әуезовке айтыпты, мен кетем елге. Неге? Елге барып. Жазу жазын керек. Менің ішімде көп нәрсе бар. Сосын, сен үш жерде қалды, сен сабақ бересің. Сосын айтып, мен кім болам сонда? Мұғалім болам, оқытушы. Сіз Әуезов айтты, қолыңнан десе мен боласың деп айтты. 50-ші жылдардың алғашқы жартысында әдеби сын саласында Зекеңнің бірсіпіра күрделі еңбектері баспаға басылды. Ол сондай-ақ орта мектептің 9 бен 10-шы сыныптарына арналған қазақ әдебиеті оқулықтарын жазуға қатысты. Үлкен кеңес энциклопедиясында көне дәуірден осы дәуірге дейінгі қазақ әдебиетінің тарихы жайлы көлемді мақала жариялады. Зейнолланың аудармасы мен Пушкин мен Гогольдің «Күн перзенттері», Хикметтің «Елеусіз қалған есіл ер» секілді классикалық пьесалары да республикалық облыстық театрларда қойылды. Оның ұстаз Әуезов болған қандай мақтанышпен еске алып, бізге Әуезовқа деген ерекше бір шәкірттік сезім білдіретінді. Бұл да бізге үлгі, себебі шәкірт бола білуі керек қой. Ұлы Әуезов кімге шәкірт, ұстаз болмады. Соның ішінде тура Зейнолла Қабдоловша соның Әуезов келе жатқанда жаңағы қатарласып жүрмей жол беріп тұратындарын айтқанда, қазіргі бүгін біздің бойымызда ондай шәкірттік кездесе қоймайды ау деп мысалы соны еске аламын. Және Әуезовтың тек ұстаз ретінде емес, оқысын кісілігін, әрбір пікірінің қалай пікір алысып, жаңағы диссертация жазып жатқан кезде қандай бір араласта болғанын үлкен сағынышпен еске алатын да Қабдолов. Осының бәрі Зейнолла Қабдоловтың өте мәдениетті адам болғанын көрсетеді. Дарынды кісілікті ұстанған шәкірт болғанын көрсетеді. Қабдолов Қазақ ұлттық университетінде мұғалімдікпен қатар жауапты басшылық жұмыстарын да атқарды. 1950-57 жылдар аралығында Жұлдыз журналының жауапты хатшысы, бас редакторы, 1957-59 жылдары Қазақстан Компартиясы орталық комитетінің сектор меңгерушісі, 1959-61 жылдар аралығында Қазақ әдебиеті газетінің бас редакторы және Қазақстан жазушылар одағы басқармасының хатшысы қызметтерін атқарады. Сан түрлі қоғамдық қызметтер мен түрлі мәжілістер, жиналыстар арасынан қазақ әдебиеті мен әдебиет теориясының алуан түрлі проблемаларына қатысты дәрістер өткізіп отыруға да уақыт тапқан. Осыдан 20 жыл бұрын Қазмудың филология факультетінің табалдырығын енді аттап отырған бізге әдебиет тануға кіріспе пәнінен лекция оқуға Зейнолла Қабдолов кірді. Жүректеріміз аттай тулап күтіп отырмыз. Бұл сәтті біз аңсағалы қашан. Шәкірттердің жан дүниесін билей жөнелген ерекше бір жұмбақ көңілді сезімнен, қуаныштан сау өте қалған рахат күлкі балғын жүздерді балбұл жайнатады. Ұстаз шәкірттерін әдебиет әлеміне алып кетеді. Зейнол Ғабден Бейсенғали, филология ғылымының докторы, профессор. Маған айтқаны, әрбір студентіңді сыйла дейді. Өйткені оны сен тәрбиелеп жатсың, ертең бір жерде бірдеңе сүрінсе айтады дейді. Мен пәленшеден тәрбие алғанмын, пәленшеден білім алғанмын. Ол сенің жаңағы өнімің, сенің продукцияң дейді оған. Сен оған жауаптысың дейді. Сондықтан оның бәрін әрқайсысы сыйла дейді. Жақсы көр. Және осы жерден жақсы болып кетсін. Олар бақытты болуға тиіс дейді болашақта. Мына ұлтқа қызмет ететін, халыққа қызмет ететін солар, біз соларды тәрбиелеп жатырмыз дейді. Ұстаздық ету уақыт ұту емес. Өзгенің бақытын аялау, өзіңнің уақытыңды аямау. Шын мәніндегі ұстаздар сирек. Зейнолла Қабдолов. Қабдоловтың лекциясында ешкім қалмайтын. Қабдоловтың лекциясы бір
өмір сабағы секілді көрінетін. Өйткені Зейнолла Қабдолов қатып қалған тақырыптарын төңірегінен шырмалап жүретін кейбір мұғалімдеріміз секілді емес, кең ауқымда сөйлейтін. Ол бірде ана орта ғасыр кетіп қалады, бірде мынау еуропалық әдебиет кетіп қалады, бірде шығыстың бір әдебиетіне кетіп қалады. Осының бәрін айналып тұрып келген кезде мысалы Ахмет Байтұрсыновты ол кезде көп айтқыза бермейді. Сол Ахмет Байтұрсыновтың әдебиет танышқыш дейтін үлкен оқулы болған, сол әдебиет танышқышына қарай ақырын-ақырын сандалап айтып кетеді. Зейнолла Қабдолов туған әдебиетіміздің тарихы мен теориялық мәселелерін зерттей келе филология ғылымының кандидаты, филология ғылымының докторы дәрежелерін алу үшін диссертациялар қорғайды. 1975-2000 жылдар аралығында 25 жыл табан аудармастан Қазақ ұлттық университетінің қазақ әдебиеті кафедрасының меңгерушісі болған. Кафедраның жиналысын өткізеді. Онда бір енді өзекті мәселелер болады. Әдістемелік мәселелер, ғылыми мәселелер, соның бәрін бүкіс келіп жиналыс өткізген дәстүрі қызық бүкісін. Келіп ап, так жиналдар, отырыңдар, жиналысты ашық деп жариялайын деген ондай ешнәрсе жоқ. Келеді ана столдың басына отырады, келіңдер дейді, бәріміз отырамыз. Сосын жағдай сұрайды, бәлінше сенің жағдайың қалай. Сосын әңгіме айтады, басқа бір жаққа кетіп қалуы мүмкін. Бір кезде барып сол әңгіме айналып-айналып кафедраның жұмысына келеді. Сонан кейін әдістемелік мәселелерге тоқталады, мысалдар келтіреді, ғылыми мәселеге тоқталады, оған мысалдар келтіреді, күледі арасында, бәріміз күлеміз. Сосын ана жерде отырған секретар қызға, хатшы қызға айтады, протоколын жасай сал дейді. Біз ойбай, жиналыс бітіп кеткен ба деп таңғаламыз да. Қарасаң, сол айтылған сөздің ішінде барлық кафедра қатысты нәрселердің бәрі айтылып. Зейнолла Қабдолов қазақ әдебиеттану ғылымының аса көрнекті өкілі, ғалым. Жоғары мектептегі әдебиет теориясын оқытудың, әдебиеттану ғылымының негіздерін оқытудың басты әдіснамалық бағыттары осы кісінің әдебиет теориясы мектебінен өріс алған. 1970 жылы жарық көрген әдебиет теориясының негіздері атты жоғары оқу орындарына арналған оқу құралы студенттерді әдебиет туралы білімнің негізімен сусындатып келеді. Бірнеше рет қайта басылып шыққан сөз өнері атты оқулық студенттердің сүйіп оқитын аса бағалы құнды кітабына айналды. Ол кісінің керемет ұстаздық кереметтігі өзінше, бірақ дәріс оқуы керемет еді. Шешен сөйлейтін, адамдарды тартып алатын. Ол кісі жаңа сабақ беріп, ол лекс оқып тұрғанда осы аудитория шыбынның ызыңы естіліп тұратын, шынын айтқанда. Керемет, әдемі, сұлу-сұлу сөздермен теориялық ілімнің өзін керемет бір образды сөздермен, керемет бір адамның жүрегіне қона қалатын сөздермен жеткізетін. Сол жылы жаңағы Зекеңнің сөз өнері деген кітабы шықты. Жаңағы әдебиет теориясының негіздері деген кітабын сол дамытып, соны енді үлкен кәдімгі сөз өнері деп атап алып кеттік. Бұл кісінің ең үлкен еңбегі бұл қазақ әдебиет теориясына жаңағы зерттеуге сіңірген еңбегі. Енді шынын айтқанда әдебиет теориясы туралы жалпы соны қазақ әдебиетінің материалының негізінде жазылған жан-жақты нақты ғылыми еңбек осы кісінікі. Қабдолов Мұхтар Әуезовтен 5 жыл дәріс алып, 10 жыл заңғар жазушымен бірге қызмет еткен. Зейнекең асылаға алдындағы інілік парызын шәкірт жүрегінің ерекше тартуы, ұстазының жарқын бейнесі турасындағы жан толғанысы «Менің Әуезовім» атты роман эссесі арқылы орындады. ЮНЕСКО көлемінде әлемдік деңгейде аталып өткен Мұхтар Әуезовтің 100 жылдық мерейтойына арнайы жазылған «Менің Әуезовім» атты роман эссесінде ұлы қаламгердің ұстаздық феноменін таныту арқылы оның әдеби бейнесін жасау тәжірибесін жаңа сапаға көтерген. Эссе әдебиетіміздің алтын қорына құнды қазына болып құйылды. 97 жылда Әуезовтің 100 жылдығына қарсы жаңағы роман жазды «Менің Әуезовім» деп. Соны сұраймыз ғой, «Менің Әуезовім» деген қандай бұл бала десек. Әркімнің өзінің таныған Әуезові ғой дейді да. Мен таныған Әуезов қандай еді? Мен соны ғана көрсеттім, басқа да шаруам жоқ дейді. «Менің білген Әуезовім». Қабдолов жазады, Әуезовті тану үшін Абайды оқуың керек дейді.
Абайды тану үшін әуезді оқуын керек дейді. Болмаса керісше деп сөйтеді. Зейнолла Қабдолов ел арасында академик жазушы ғана емес, үлкен адами қасиеттердің иесі ретінде де көпке үлгі бола білді. Ұстаздың ерекшелігі ол адамның тек қана жақсы қасиетін көретін. Осындай мінезімен ол өзін қоршаған адамдарды таңғалдыратын, әркім ол кісіге ұқсауға тырысатын және Зекең айтқандай деп өздеріне өнеге тұтатын. Әсіресе немерелеріне деген ыстық ықыласы ерекше еді. Бала сияқты кейгізді. Біреулер айтса, сеніп қалатты. Солай ма деп. Сосын кейгізді айтамыз, ағай анау өтір. Ей, үпілкен адам. Адам өтірігі айтушы мет дейді. Сонда бүкіл адамды өксіп бағалайтын болып тұр. Адам өтірігі айтпай. Адамнан қасиетті, адамнан жоғары нәрсе жоқ. Адамның ең біздің менің бағалайтыным дейді, оның қуанышы дейді. Әрбір адам қуанып жүру керек. Қайда болмасын, отырыстарда, нелерде, айналасы адамға нұр шашып тұратын адам еді. Мына бір сондай бір ішкі лебізін білдіріп, адамдар көтермелеп, ешқандай бір біреуіндіге бір реніші, болмаса бір қатты сөз айтып жатқанымен көрген емеспін. Зейнолла Қабдолов ұшқын және жалын романдарының, адам, сыр атты жинақтарына енген әңгіме очерктерімен Қазақтың Мұхтар Әуезов атындағы академиялық және бірнеше облыстық театрлардың сахналарында қойылған «Сөнбейтін от» драмасының авторы. «Менің Әуезовым» романы үшін 1998 жылы Қазақстан Республикасының мемлекеттік сыйлығы берілді. Басқа да көптеген еңбектері, екі томдық шығармалары, елеусіз қалған есілер, пьесалар жинағы, «Менің Әуезовым», «Ұшқын», «Жалын» романдары, таңдамалы шығармалар, бес томдық алғашқы кітаптары жазушы Санат баспаларынан әр жылдары басылып шықты. Өз ылғи әдемі, таза киініп жүр. Бір-біріне үйлесімді нәрселерді ұстайды ылғи. Керек десеңіз, мына қалтасына кошелек салмайды, томпайып тұрады. Ақшаны мына А4 форматты қағаз бар ғой, соған бүктеп бүйтіп түп түзу қылып бүйтіп сақтайды. Костюм шалбар кисе, соған түсі сәйкес плащ немесе күрте сондайларын киіп, бір рет үйіне барып отырсам, сары костюмін киіп мен шайық деп жатырмыз. Бір кезде барып бүйтіп іздеп баппен жүретін кісі ғой, кісінің қимылының өзі бір әдемі да. Бұлай қарап, былай сосын Зеке не болды, ручка дейді. Бүйтіп қарасам, 4-5 ұршып жатыр. Аға, анау 4-5. Менің костюмім сары ғой дейді ол. Сөйтсем ана жерде алтын жалатқан сияқты сары ұрышқы бар екен, соны тауып алып мына жерде салып. Бүгін біз тілге тиек еткен Зейнолла Қабдолов халықтар достығы, құрмет, парасат ордендерімен, көптеген медальдармен және Қазақ КССР жоғарғы кеңесінің құрмет грамоталарымен марапатталған. Қазақстан Республикасы Ғылым Академиясының Шоқан Уәлиханов атындағы бірінші дәрежелі сыйлығының лауреаты. Көркем шығармалары бірнеше шетел тілдеріне аударылған. Алматы қаласындағы мекен тұрағы болған 90 көшесіндегі 132 үйдің қабырғасына мемориалды тақта орнатылып, қаладағы көшелердің біріне жазушының есімі берілген. Ардақты пайғамбарымыз Мұхаммед саллаллаху алейхи уассалам былай деген: иман тұрғысынан мүміндердің ең кәмілі мінез құлқы жақсы болғандар. Білім нәрімен сусындатып қана қоймай, бойымызға сыпайылық, сабырлық, адамгершілік пен жоғары мәдениеттілік секілді көркем мінез қасиеттерін сіңіріп кеткен Зейнолла Қабдолов жайлы жарты сағатта әңгімелеп шығу мүмкін емес. Қазақ қауымының рухани өмірінде азаматтық пен кісіліктің, кішілік пен зиялылықтың орасан үлгісі бола білген осынау аяулы тұлғаның ардақты бейнесі халқымыздың жадынан өшпек емес.